Баршаңызға сәлем, құрметті тыңдарман! Менің YouTube каналыма қош келдіңіз! Арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Менің ақшам көп. Мен ақша туралы тек жақсы ойдамын. Мен өзіме қажет ақшаны өміріме оңай және тез тартамын. Мен ақшаны жақсы көремін, ақша да мені жақсы көреді. Әрбір келген ақша менің отбасыма жақсылық әкелуде. Әрбір келген ақша маған берекесімен келуде. Маған келген әрбір ақша үшін Аллаға шексіз алғыс айтамын. Ақша маған оңай және тез, әртүрлі халал жолмен келуде. Менің жан-жақты табыс көзім көп. Ақша маған көп күтпеген жерлерден келуде. Мен әрбір жаратқан ақшам үшін алғыс айтамын. Ақша мен үшін қызмет жасауда. Мен үшін көп ақша табу оңай және тез. Менің табыс көзім үлкен жылдамдықта өсуде. Менің әрбір қадамым үлкен жетістікке әкелуде. Мен өзімнің жеңімпаз екеніме толық сенімдімін. Мен бай болуға лайықтымын. Менің табысым күннен күнге өсуде. Аз ақшаны аялап ұстасаң, көпке жетеді, көп ақшаны шашып ұстасаң, азға да жетпейді. Ақшаны табуды білгенмен, үнемдеуді білмесең, бай болам деп әуреленбе. Табыс – бұл маңдай тердің көрсеткіші. Қаншалықты көп терлесеңіз, соншалықты табысты боласыз. Егер сіз тек ақша үшін жұмыс істесеңіз, оны ешқашан жеткілікті мөлшерде таба алмайсыз. Ал егер жұмысыңызды сүйіп істесеңіз және тұтынушыларыңызды бірінші орынға қойсаңыз, мол табысқа кенелесіз. Ақшасы жоқ адам кедей емес, арманы жоқ адам кедей. Ақша – биліктің бір түрі, бірақ қаржы сауаты одан да құдіретті күш. Өмір қағидаларын меңгергеннен кейін сіздің өміріңіз бақытқа, махаббатқа, еркіндікке, сенімділікке және ақшаға толы болады. Бұл жалған сөздер емес.